Көктемгі тасқын кезінде Қазсушар республикалық мемлекеттік кәсіпорны облыстық филиалының су шаруашылығы жүйелеріне 1 миллиард метр кубтен астам су алынды. 146 мың гектар көлдете суармаланатын жерлерге су шығарылды. Көшім өзенінің төменгі ағысында орналасқан көлдерге және қамыс самар жайылмаларына тіршілік нәрі берілді. Су қоймалары жобалық белгілерге дейін толтырылды. Бұл туралы кезекті брифингте баяндалды. Шаған су қоймасы қысқы жұмыс режимене ауыстырылып, барлық шандоры көтеріліп бекітілді. Шолақан қаты, Ембұлат, Сұлусай өзендеріндегі нысандарда да дәл осындай іс-шаралар ұйымдастырылды. Биыл ұзындығы 73 шақырым каналдарды механикаландырылған тазарту және 8 нысанда жөндеу жұмыстары аяқталды. Көктемгі су тасқынынан кейін 6 нысан қалпына келтірілді. Сондай-ақ Киров су қоймасын қайта жаңғырту, Шаған өзені тармағы мен Көшім магистральды каналын тазарту бойынша жұмыстар іске асырылуда. Жайық көшім жүйесі су қоймаларының каскадын және Жәнібек суландыру суармалау жүйесін және 7 магистралды каналды қайта жаңғырту бойынша жобалық сметалық құжаттама әзірленуде. Тасқын суларды жинақтау, су жинақтау көлемін ұлғайту мақсатында Касалов ауданы Жалпақтал ауылында су жинақтау көлемі 28 миллион текше метр құрайтын су қоймасының жобалық сметалық құжаттамасы бүгінгі күнге жасалуы аяқталып, мемлекеттік сараптаманы өтіп жатыр бүгінгі күнге. Осы алдағы күндері мемлекеттік сараптамадан нәтижесі шығу керек. Сонымен қатар, Касалов ауданы Сексенбай ауылында су жинақтау көлемі 10 миллион текше метр болатын су қоймасын салу жоспарлануда. Бүгінгі күнде техникалық, экономикалық негіздемесін дайындалып жатыр.